Салауатты өмір салтын қалыптастырудың маңыздылығы күн тәртібінен түспеген өзекті мәселелердің бірі. Президент Қазақстан халқына жолдауында егеменді еліміздің болашағы мықты болып, шынығып өскені абзал деп атап өткен. Оның негізі туған бала ата-ананың қамқорлығы арқасында қаланады. Балалардың денсаулығын сақтау мен нығайту бүгінгі балабақшалардың басты мақсаттарының бірі. Баланың бақытты болуы денінің сау болуы үшін үлкен қамқорлық жасауымыз керек. Дені сау баланың ақыл ойы айқын, өз-өзіне сенімді жан-жағына қуанышпен шаттана қарайтындай болуы шарт. Бала денсаулығының мықты болып, қозғалыс дене құрылысының дұрыс жетілуі мектепке дейінгі кезеңде қалыптасады. Сондықтан бала организмнің қызметін жетілдіру қабілетін арттыру ең басты міндетіміз дейді Түркістан қаласындағы Мереке бөбекжай балабақшасының ұжымы. Біздің балабақша балапан бағдарламасы аясында 2014 жылы іске қосылып, қазіргі таңда жұмысымызды жасаудамыз. Біз 6 топтық балабақшамыз, типтік үлгіде салынған, үлкен, әр топтың барлық жағдай жасалған, ойын бөлмесі бөлек, қабылдау бөлмесі бөлек, жатын бөлмесі бөлек, әжетханасы да бәрі ішінде, барлық жабдықтармен жабдықталған, заман талабына сай, өте әдемі деп ойлаймын балабақшамызды. Қазіргі таңда біз 150 баланы қамтып отырмыз. Оның ішіндегі 2 топ кіші жастағы топтар, 2 топ ортаңғы топ, 1 топ ересек топ және 1 мектеп алды даярлық тобы бар. Жұмыс жасауда 18 педагогтар тәрбиеші қызмет жасайды. Оның барлығы біліктілігі арттыру курсынан өткен, әр 3 жыл сайын өтіп тұрады. Қазіргі таңда бізде 2 сарапшы педагог бар. 6 модератор педагогымыз бар, 2-ші санатты педагогымыз 4-теу. Мен өзім 3-ші дәрежелі басшымын. Музыкантымыз бар, дене шынықтыру нұсқаушымыз бар, логопед маманымыз жұмысын жасайды, психологымыз бар, сол сияқты коллективіміз бәрі ұйымдасқан балаларға жақсы тәлім-тәрбие беріп келудеміз. Тәрбиешілердің бәрінің еңбек өтілі бар, 9 жылдан бері, одан да аса жылдар жұмыс жасап келеатқан тәрбиешілер бар. Қазіргі таңда барлығының біліктілігі, еңбек өтілі барлығы жеткілікті, өздерінің жұмыстарын жоғары деңгейде жасауда. Балалардың денсаулығын нығайтуда спортқа өстендіріп, күн тәртібі ережелерін сақтай білуге жаңа инновациялық жолдар арқылы шынықтырып, салауаттылыққа тәрбиелеуіміз қажет. Жан-жақты физикалық жетілген және денсаулығы жақсы баланы өсіріп тәрбиелеу әрбір ата-ана мен балабақшаның міндеті. Жұмыс жасап жатқаныма 3-4 жылдың көлемі болды. Мен қазір күншуақ тобы, ортаңғы топпен жұмыс жасап жатырмын, бүгінгі сабағымды өтіп жатырмын. Балаларды шапшаңдыққа, жылдамдыққа үйрету. Балалар жалпы спорт сабағына жақсы қатысып, қызығушылықпен қатысады барлығы. Үнемі қозғалыста болу керек, денемізді қыздырып, әдеттегідей бірінші таңертең келген кезде бірінші таңғы жаттығуымызбен бастаймыз сабағымызды. Жалпы балалар спортқа жақсы қызығып қатысады. Жетілуіне көмектеседі ғой? Әрине, денсаулығына бірінші жетілуіне. Бірінші не қылған кезде денемізді қыздырып, таңғы жаттығуымызды бастап, одан соң сабағымызды өтеміз. Жастары нешеде? Жастары мен 4 топқа сабақ беремін. 3 жастан бастап, 3 жас, 4 жас, 5 жас даярлық тобы. 4 топ. Организмді шынықтыру бала денсаулығын күшейтудің ең негізгі жолы. Шынықтыру дене тәрбиесінің маңызды бөлігі. Ол табиғи факторлардың үйлестірілген әсерлеріне жүйелі түрдегі жаттығулар арқылы орындалады. 1, 2, 3. Қайдан жүгіреміз? Кезекпен жүгіреміз, да? Кезекпен, қай? Астан, қақпайшан үстінен. Денсаулық бұл аурудың жоқтығы ғана емес, бұл оңтайлы жұмысқа қабілеттілік.
эмоциялық сергектік жағдайы, жеке адамның болашақтағы жайлылығына іргетас қалау, қозғалыс белсенділігін дамыту, дене сапаларын қалыптастыру. Бұл міндеттердің шешімін табуға баланың дене, психикалық және әлеуметтік жағдайын сақтау бойынша тұтас жүйені жасау жолымен қол жеткізуге болады. Қолымға маған бере ғой, саусақтарға арналған жаттығуларымызды жасайық, массаждарымызды жасайық. Әші ауырып жатыр ма қолым? Ауырып жатқан жоқ па? Біздің дұрыс сөйлеуімізге осы жаттығулардың да пайдасы өте көп екен. Не саусаққа арналған жаттығулар? Нап жатырмай жасаған? Жеке жұмыс өтіп жатырмын балдармен. Бүгін жы дыбысын үйреніп жатырмыз балдармен бірге, сонымен қатар жәндіктерді өтіп жатырмыз. Рас айтасыз, қазір балдар өте интернетте отырып, телефон ойнап отырып, ата-анамен өзінің қатарымен сөйлесуден қалған. Сол себептен осы балабақшаның көп пайдасы бар деп ойлаймын. Балабақшаға берген ата-аналар ұтылмайды деп ойлаймын. Өйткені қазіргі таңда логопед мамандығын көбейтіп, осы Түркістан қаласындағы көптеген балабақшада логопед маманы бар, психолог бар. Солардың жұмысы, тәрбиешілердің жұмыстарының арқасында балаларға нәтиже беріп, балалар дұрыс сөйлеуді бастайды. Өйткені таңнан кешке дейін тең жарты күн балалар бос болмайды. Сөйлеп, ойнап, бір-бірімен қарым-қатынаста болып, сабақтарды өтіп, өстіп жеке жұмыстардың арқасында балалар дұрыс сөйлей бастайды. Жоспар бойынша, мысалға бүгінгі таңда менікі жәндіктер болатын болса, жәндіктерге қатысты түрлі ойындар, балдардың саусақтарына киіп ойнайтын, балдар ұстап көріп ойнайтын ойындар көп. Мен бүгінгі таңда бүгінгін айтып кететін болсам, осы тыныс алу жаттығудың өзі ерекшелігі бала жәндіктің осы гүлдің үстінде өмір сүретін, гүлді жақсы көретін, осы гүлдерден қоректенетін біледі. Саусақтарына кие отырып, қай жәндік, қай атауын атайды, түстерін ажыратады, геометриялық пішіндерді, танымдық қабілет арта түседі. Ал мына жаңағы суджоп терапиясын жаңа жасадық біз. Бұл суджоп терапиясының маңызы, мақсаты бала осы алақанда ұстап, ары-бері допты қозғап, әр саусақтың ұшына дейін барады. Бұл тікеннің балаға пайдасы осы ұсақ моторикасын дамытады. Осындай ойындар ойнаймыз. Сосын мынаның бұл да массаж ретінде бала ойнай отырып, саусақтарының ұштарына барлығына массаж жасаймыз. Зондтармен жұмыс жасаймыз. Мына зондтар мысалы беттеріне, еріндеріне арналған зонд. Ал мұнда зондтардың түрі көп. Мына зондтардың барлығы дыбыс қоятын зондтар. Балаға ыңғайлы, баланың өзінің ауыз қуысына көлемдері үлкен емес, сосын ыңғайлы, сосын ойыншық ретінде түрлерін қазіргі замана ұйырып шығарған ғой барлық нәрсені. Мына зонд, мысалы, дыбыс қоятын зонд, мыналарда дыбыс қоятын зондтар, ал мынау жаңағы айтып кеткенде беттерге арналған зондтар. Зондтардан да бөлек біз күнделікті таяқшаларда осыларды пайдаланып, әртүрлі дыбыстарға пайдаланамыз балаға. Бұлар ойыншық ретінде қорқынышты емес. Логопед маманы алғашқыда балдар енді келе бастаған кезде дәрігер ретінде қорқуы ықтимал, ал бірақ осындай әр сабаққа әртүрлі өстіп көрнекіліктерді дайындап, әр сабақтың несін дайындықпен өткізетін болсақ, балаларға қызықты, және олар барлық нәрсені өмірдегі нәрсе ғой, енді осы өмірмен байланысып тұр, барлығының мәнін түсіне бастайды.
ойыншықтар болса ойыншыққа қатысты көрнекіліктер дайындаймыз. Отбасы мүшелері болған кезде отбасы мүшелеріне қазір мына жерде көріп кетсеңіздер болады. Сөреде барлық күнделікті өтетін сабақтарымызға қатысты заттарымыздың барлығы бар. Ойын бала өміріндегі тәрбиенің шешуші шарты. Бала өзін қоршаған ортаны, өмір сүріп отырған айналасындағы құбылыстар мен заттарды ойын арқылы түсініп ұғынады. Дидактикалық ойын баланың ақыл ойын дамытып, таным түсініктерді ажыратудағы әдістердің бірі. Жәндіктерді үрлеп шырайық, ұртымызға ауаны толтырамыз. Ауаны толтырамыз ұртымызға. Айша дұрыс жасап жатыр, Мұстафа. Көбелекті шыр, Мұстафа. Жарайсыңдар. Ал, гүлдер дорына қоямыз. Енді, сендерге қай жанды күнайды, балдар? Мына жерде алдымызда тұрған жәндіктерден. Қай жанды күнайды, Мұстафа? Ала ғой. Мұстафа, саған қай жанды күнайды? Айша, саған қайсы күнайды? Ала ғой. Көтерек. Ала ғой. Я, қолымызға киеміз. Саусаққа киеміз. Қан көрсетеміз. Маған инелі күнайды. Мұстафа, сенің қолындағы қандай жандык? Хан қызы. Хан қызы. Я, хан қызы ұшқанда қалай дыбыстайды? Қоңыз қалай дыбыстайды? Қоңыз қалай дыбыстайды? Жжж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 ж
Жарайсың. Сен қолында қайша қандай жәндік? Көбелек. Көбелектің түсі қандай екен? Түсі қандай? Қараш көбелекке. Мұстафа көмек береміз. Қараш, қандай түстер бар? Сары. Иә? Айтамыз, Мұстафа. Сосын, қызғылт, сары астында, иә? Қарандар көбелекте. Қызғылт, сары. Сосын, күлгін. Күлгін. Ал менің енелігімнің түсі қандай балдар? Көк. Көк, жарайсыңдар. Дидактикалық ойындар арқылы балалардың қызығушылығын арттыру, баланы жақсы тану, жақсы түсіну үшін оны ойын кезінде бақылау керек. Бала ойын арқылы өзін толқытқан қуанышын, немесе ренішін, асқақ арманын, мұрат мүддесін бейнелесе, күні ертең сол арман қиялын өмірде жүзеге асыруға мүмкіндік алады. Сөйтіп бүгінгі ойын, бейнелі әрекет ертеңгі шындық ақиқатқа айналатын кез аз емес. Сондықтан да педагог бала ойынына ерекше мән беріледі. Сухомлинскийдің өзі ойынсыз ақыл ойдың қалыпты дамуы да жоқ және болуы да мүмкін емес. Ойын арқылы балалар көп нәрсені үйреніп, тез ұғынып, сол ойынға қорытынды жасап та үйренеді деп атап өткен болатын. Жарайды, отыра ойындар орындарыңа. Ұлықбек келе ғой, ала ғой. Аха, сәбізді кімге жегіземіз? Қоянға, жарайсың. Жарайсың, керемет, отыра ғой. Ләйлә, келе ғой. Келе ғой, Ләйлә. Келе ғой. Нәнішкен айудың мен? Азығын алшы қоянын, қай шақсы көріп? Қайсын алшы? Аха, сәбізді жегізе ғой, қайсына бересің? Аха. Жарайды, керемет. Сәбізі келе ғой, Азатжан. Отыра ғой, Ләйлә. Қана. Нәнішінен аламыз, Азатжан. Мынау не? Бал, иә? Балды қоянға береміз бе, аюға береміз бе? Аюға. Жарайды, бере ғой, қане. Өте керемет, дұрыс. Отыра ғой. Нәнішінен аламыз, келе ғой. Аша, ала ғой. Сәбізі. О, сөйлейміз балалар, мынау не? Сәбіз. Сәбізді кімге бердің? Неге бердің? Қой? Қоян. Қоянға. Өйткені қоян сәбізді? Жақсы көреді, керемет, отыра ғой. Баланың танымын алғашқы күннен бастап дамытудың, бойында оқыту мен тәрбиелеудің негізін қалыптастырудың құралы ойын әрекеті. Яғни, ойын баланың жетекші әрекеті. Бірақ ойын тек қана балаларды қызықтырып, уақыт өткізудің құралы болмай, балаға берілетін білім мен тәрбиенің құнды негізі болуы керек.
яғни оқыту тәрбиелеу жұмысын бағдарлама талаптарына сәйкес ойын түрінде ұйымдастыра отырып, баланың логикалық ойлау қабілетін арттыруға жағдай жасау негізгі міндет. Бала ойын барысында айнала құбылыс сырын танып сезінеді, себеп салдарлық байланысты және тәуелділікті анықтауға тырысады. Айналадағы өмір құбылыстарын, ерекшеліктерін байқай отырып, білуге қызығушылығы туындайды. Осы сезім оны талпыныстарға жетелейді. Бұл балалардың ой өрісін өсіру үшін көп деген жұмыстар жасауымыз керек, ізденуіміз керек, жан жақты болуымыз керек. Өйткені бұл балаларды қызықтыру өте қиын. Қаз балалар ештеңеге өте бірден қызыға қоймайды. Бұларға түрлі түсті ойындар, жан жақты қызықты ойындар, түрлі түсті түстер, яғни бала көргенде ақ деп қызығатындай жұмыс жасауымыз керек. Жан жақты болуымыз керек, ерінбеуіміз керек. Ешқандай, мен осы 8 жыл болды балалармен жұмыс жасап келе жатқаныма. Қазіргі балаларына смартфонға байланысты, балалар өте ақылды, өте көп нәрсені біледі қазір балалар. Бір-екі рет айтсаң, балалар ұғып алады. Бізден бұрын балалар айтайын деп тұрған сөзімізді біліп қоятын балалар да болады. Ішінде балалар өте талантты. Сол себепті мына қазіргі таңда білімді ұрпақ тәрбиелеу үшін тәрбиеші ерінбей, аянбай күндіз түні еңбек етіп, жан жақты іздену керек. Қазіргі таңда мына интернет желісі бар, жан жақты қараймыз, жаңа суреттер бар. Мына бүгінгі біз жабайы жануарлар мен үй жануарлары болды, соның айырмашылығын ажырату. Балалар үй жануарлар мен жабай жануарлардың ажаға артықшылығын, үй жануарлар қайықта мекен дейді, жабай жануарлар қайықта мекен дейді білу керек. Мен жаңа сабақ өттім, балалар мен айтпай жатып, жабай жануарлар орманда деп уже айтып атыр. Мына қаз теледидардың интернет желісінің дамып кеткені міне сол жайында да жамал белгілі болып тұр. Ата-аналарға не айтар едіңіз? Үйткені балабақшада бір басқа тәрбие, ал үйде соны жетілдіру ары қарай жалғастыру керек. Иә, дұрыс айтасыз. Қазір балабақшада мен қазіргі таңда ата-аналардан көрі балалардың қасында тәрбиешілер өте көп болады. Қазір ата-аналардың көңіл бөлу, балаға көңіл бөлу уақыты өте аз, өйткені барлығы жұмыста. Балалар кешке барады, азанда қайтадан балабақшаға келеді. Сол себепті біз балаларға өте аса мән беруіміз керек, өткен тәрбие жағынан, білім жағынан. Қазіргі таңда жаңа технология бойынша өзгеріп атыр, ойын арқылы өту, ойын арқылы. Әр балаға ойын арқылы өткіземіз, жан жақты боламыз, бала қызығушылығын арттыруымыз керек баланың. Міне, сол себепті ата-аналар үйге барғаннан кейін де баламен көп сөйлесіп, сен бүгін қандай ойын ойнадың, сен бүгін не істедің, саған ойнаған кезде не ұнады, сен бүгін кімге ренжідің, сен бүгін кімге апайыңа қандай көңіл күйде бардың, қандай көңіл күйде қайттың, міне ата-ана соның барлығын баладан сұрап отыру керек. Өйткені баланың сөйлеуіне де өте маңызды. Баламен көп сөйлесуіміз керек. Бала сол кезде ашылады, бала ойын еркін айталады. Сол себепті ата-аналар үйде балалармен көп жұмыс жасаса, көп сөйлесе, жатарда ертек айтып берсе, балалар жақсы болып, одан да әрі дами түседі деген ойдамын. Ойын негізінде ойлай отырып, тапсырмалары өзінше зерттеп, орындау, өзінше шешім жасау, өз ойындағысын айту жағдайларына мүмкіндік туғызылса ғана бала еркін, ойлы, өзіне сенімді, ерік жігерлі дүниетанымы кеңейген, сөйлеу тілі жақсы қалыптасқан, болашаққа қызығушылығы оянған дара тұлға ретінде жан жақты дами алады. Билли, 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 билли
ойын дегеніміз адамның ақыл ойын дамытатын, қызықтыра отырып, ойдан ойға жетелейтін, тынысы кең, алысқа меңзейтін, қиял мен қанат бітіретін ғажайып нәрсе. Ойын адамның мінез құлқын өз басқаруымен анықталатын, қоғамдық тәжірибені қалыптастыруға арналған жағдаяттар негізідегі іс-әрекеттің бір түрі. Нәресте заттық іс-әрекетті бірте-бірте ойын әрекетіне ауысады. Барлық адам тұлға ретінде даму ерекшелігінде ойын әрекетін бастан кешіреді. Сәбилік кезінен бастап, бала өзін қоршаған ортаны өмір сүріп отырған айналасындағы заттар мен құбылыстарды ойын арқылы түсініп, ұғынады. Тек көру, сипап, сезу байқап тану емес, тікелей араласып, іс-әрекетке көшуін нақты қарым-қатынас барысында біледі. Біздің мектеп алды дайырлық тобында, қазір 25 тәрбиеленушіміз бар тобымызда. Барлығы осы белгі жаңа оқу жылынан бастап, жаңа бағдарлама енді ғой. Қазіргі күнделікті іс-әрекетімізді ойын түрінде өткіземіз балаларға. Күнделікті осы түзілген жаңа күн тәртібімізге сәйкес, таңертеңгі балаларды қабылда, одан кейін таңғы жаттығуымыз бар. Сол өзіміздің реттілікпен күн тәртібі бойынша күнделікті осы жұмыстарымызды жүргізе береміз. Балалар әрине осы кішкене балабақшамызға келгеннен бастап, күнделікті іс-әрекеттеріміз ойын түрінде болғаннан кейін балалардың бір-бірімен қарым-қатынас, бір-бірімен сөйлейді, балалардың тілдері шыға бастайды, бір-бірімен әрине сөйлеседі, бір-бірімен қарым-қатынас жасай алады. Күнде осы, құдай қаласа, осы жылдың соңында балаларымыз осы нәтижесін береді күнделікті жұмыстарымыздың. Жазуға дағдыланады, барлық әріптерді таниды, бұында оқи алады, мектепке есептей алады, сандарды қосады, оңға дейінгі сандарды қосып азайтуға жаттығады. Осылайша ойын адамның өмір танымында шешуші мәнге ие болады. Баланың таным түсінігі іс-әрекеті ойыннан басталады. Оның негізгі болашақ өмірінде оқу, еңбек іс, әрекетмен жалғастырылады. Ойын бала үшін оқу да еңбекте. Ойын айналадағы дүниені танудың тәсілі. Ойын балаға өмірде кездескен қиыншылықтарды жеңу, жолын үйретіп қана қоймай, ұйымдастырушылық қабілетін қалыптастырады. Ойын балалардың негізгі іс-әрекетінде психологиялық, анатомиялық, физиологиялық, педагогикалық маңызы зор қызмет атқарады. Осы мереке бөбекжай балабақшасында жұмыс жасап келе жатқаныма 9 жылдан астам. Болды, бір жарым жыл болды, екінші санатқа өткеніме. Қазір таңда ересек тобында жұмыс жасап келе жатырмын. Бір жылдық бізде шығармашыл тақырып аламыз. Сол тақырып бойынша жұмыс жасап келе жатырық. Менің шығармашыл тақырым баланың тілін дамыту жолдары. Сол жайлы мен қазір таңда баланың тілін дамыту, баланың ой қиялын дамыту жайлы жұмыс жасап атқарып келе жатырмын. Біз үш жыл сайын жаңа өрлеу. Өзіміздің білімімізді жетілдіруге барып, өрлеуді оқып, келіп тұрамыз, өзіміздің білімімізді жетілдіріп тұрамыз. Қазіргі уақытта балалардың қиялын, ойын дамыту үшін түрлі ойындарды ойнатамыз. Дидактикалық ойындар болсын, ертегі ойындар болсын, сол ойындарды ойнатып тұрамыз. Күннің екінші жартысында, жаңағы күннің екінші жартысында сауықтыру, шынықтыру шараларын да ұйымдастырып ойнатып тұрамыз. Қазір интернет дамыған. Балалар бәрін білетін сияқты. Иә, сіздер дұрыс айтасыз. Иә, ол интернеттен қалу мүмкін емес. Сол интернеттер, қазір интернеттің дамыған заманында балаларды қалыстырмаймыз. Қазіргі уақытта интеллекті тақта арқылы онымен де жұмыс жасап жатамыз. Күнде ашық ұйымдастырған оқу қызметтерімізді қолданамыз. Ол тақта арқылы түрлі балаларды ойнатып жатамыз. Балаларымыз қазіргі уақытта жаймендеп үйреніп келе жатыр, ашылып келе жатыр. Өзіңіз 10 жылдай тәжірибеңіз бар екен де, қазір бұрынғы балалар мен қазіргі балаларды салыстырғанда, кішкене салыстырып көріңізші. Ойы. Иә, дұрыс айтасыз. Осыдан 10 жыл бұрын балаларымыз өзгешелік, ол кезде интернетіміз жақсы дамыған болмады. Қазіргі уақытта интернетім өте жылдам дамып келе жатыр. Балаларымыз да соған қарай, қарқынға қарай өте жақсы дамып келе жатыр. Ол уақыттан қарағанда қазіргі уақыт өте салыстыруға келмейді. Бірақ фантазиялар қалай? Фантазиялар өте бөлік. Жүйрік десе де болады қазіргі балалардың фантазиялары. Соған қарай бізде талпынып, балаларға қызықтыру үшін түрлі дидактикалық ойындарды алып, ізденіс үстінде жүреміз күнде, күнделікті сабағымызда. Солай. Шын айтсақ, осы азанда жаңа ұйқымыздан тұра салып, осы балабақшаға келуге асығамыз. Балаларымызды қатты жақсы көреміз.
балаларымыз көз алдымызда өсіп келе жатыр. Қазіргі уақытта осы балаларымыз 2 жастан бастап өзімізге келді. Қазіргі уақытта міне 2 жылдан бері өзіміз тәрбиелеп келе жатырмыз. Өте көп жаңағы жаңашылдықтар бар, ә? Балалар 2 жылда көп өздеріне алған, бойларына сіңірген. Иә, өзгерістер өте көп. Бізге келген балаларымыз алғашқыда гашоққа отыратын бала болды. Қазіргі уақытта өздері жүріп, барлық өздері жаңа жұмыстарды атқара береді, өздері үлкен ересек топқа айналды десек те болады. Өзіміз жаңа қасында екінші апайыммен қосылып, барынша балаларды есейтуге, білімін жетілдіруге тырысып келе жатырмыз. Дидактикалық ойын оның аты айтып тұрғандай баланың ақыл ойын дамытып, таным түсініктерді ажыратудағы әдістердің бірі. Дидактикалық ойын дегеніміз балалардың ынта ықыласын күшейтетін, оқу қызметінің қиын процесін жеңілдететін, дамуды тездетуге көмектесетін, оқу қызмет барысында таным қызметін күшейту мен көтермелеудің қуатты қайнар көзі болатын оқыту әдісінің бір түрі. Ойын баланың даму құралы таным көзі, ойын білімділік тәрбиенің мәні болып отыр. Адамның жеке тұлға ретінде қалыптасуға ықпал етеді. Ойында әрбір адам ойнап өседі. Ойынды көп ойнаған адамның дүние танымы кең, жаны таза, жүрегі нәзік, сезімтал тұлға болмақ. Кей бала өз өмірін ойын арқылы бейнелесе, кей бала ішкі сезімін бейнелейді. Баланың қоғамда ерекше орны оның үлкендер өміріне араласуының айрықша түрі болып саналатын рөлдік ойынның пайда болуының негізіне айналды. Баламен жұмыс істеу ойынында ойынмен әсер ету арқылы басқаға немесе оның өзгеруіне көп күш кетпейді. Ойынмен әсер етудің мақсаты баланың өзін өзі тану мен басқарудан тұрады. Ойын әсері арқылы адам баласының белгілі бір буыны қоғамдық тәжірибені меңгереді. Өзінің психикалық ерекшеліктері қалыптасады. Бала ойынында қоғамдық, ұжымдық сипат болады. Ойын қызметіне деген бейімділік бәрінде болмайды және ол темперамент ерекшеліктеріне тәуелді. Ұялшақ бала ақыл ой қызметі, спорттық немесе компьютерлік ойындарды қалайды, бірақ бұл тең ауысым емес. Consider.
Еліміздің болашағы жас ұрпақты тәрбиелеу, мектепке дейінгі мекемелерден бастау алады. Мектепке дейінгі тәрбиелеу мен білім беру баланың ғана емес, еліміздің болашағын қалайтынын естен шығармауымыз керек. Осы балаларға саналарына ойынның маңызы өте қажет. Педагог ұйымдастырушы ретінде әрбір оқу қызметін ойын түрмен өткізу керек. Ойын ойнап, ән салмай, өсер бала болар ма дегенде, ойын балалардың таным процестерін дамытудың маңызды құралы. Сондықтан қызметімізді ойындарды қолдана отырып балалардың қызығушылығын арттырып, сөздік қорларын көбейтіп адамдармен қарым-қатынасын бейімдейміз, қоршаған орта туралы түсініктерін молайтамыз, дейді тәрбиешілер.